Құрметті көрермендер, ұлттық арна төрінде түнгі студия жобасында Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Студияға қош келдіңіз. Студиямыз ұнап жатыр ма сізге? Телевидение, жалпы Қазмедиа орталығы. Жалпы ұнап жатыр. Дегенменен бір басқалардан әсер алу жағдайы бар. Сондықтан сен өз жолдарыңызды тапқан екен деп ойлаймын. Өзіміздің қазақтың жолын. Нұрсұлтан Әбішұлы, барлық сценарийсіз, барлық журналистердің атынан алғысымыз шексіз. Осындай керемет заманауи ғимаратта жұмыс істеп жатырмыз. Әлемде жоқ ғимаратта. Жоқ, иә. Ең бастысы жып-жылы. Осы жерде бәрі бар. Концертный зал да бар, студиялар да бар, буфетіміз де бар, столовый да бар. Жалпы Нұрсұлтан Әбішұлы, телевидение демекші, өзіңіз жұмыстан тыс үйге барған кезде телевизорды қосып, өзіңіз қандай бағдарламаны көргенді ұнатасыз? Енді түнгі студиядан басқа. Біреуіңді көремін, біреуіңді көремін, біреуіңді көрмеймін десем, біреуді ренжітіп аламын. Сондықтан, шынын айтқанда, біздің жұмыстар оңай емес. Көп ойлау керек, көп нәрсені шешу керек. Күн сайын 300-400 құжатқа қол қойып, әр қол қойғанда бір нәрсені шешіп отырасың, барлығы келіп тірелгеннен кейін ол оңай нәрсе емес. Үйге келгенде теледидардың бір жақсы жері, көріп отырсаң, басқаның бәрін ұмытасың. Көңіліңіз ауып. Ми тазалайды. Сонда таза миға жақсы бір нәрсе естісең, сол ғой ғанибет. Мысалы, ақпарат құралдарының, теледидардың негізгі мақсаты үйрету, оқыту болса керек. Егер де бір жаңа нәрсені еститін болса, әсіресе жастар да үлкендерді, бір жаңа нәрсені үйренетін болса, жаңа сөзді үйренетін болса, ең керегі адамға сол. Мысалы, кейбір хабарларда осы жерде көрсетіп отырасыңдар, қарым-қатынас жайында, жастардың арасындағы махаббат жайында бар ғой соның барлығы. Сол, мынау қиын қыстау замандардан өттік, ана жылдары. 90 жылдың басында. Жағдай қиын болды. Свет жоқ. Жігіттердің де, қыздардың да, иә. Не жоқ, ет жоқ? Свет жоқ деймін да. Ет жоқ дегенге нағыз қазақсың деп айтайын деймін. Свет те жоқ, ештеңе болған жоқ. Қиын қыстау болды, бұрынғы саясат өтіп кетті, бұрынғы тәжірибе де кетіп қалды. Сондықтан жастардың арасындағы қарым-қатынас қалай болу керек, үлкенді қалай сыйлау керек, соны үйрету керек деп ойлаймын. Бір өте құдайшыл адам, бір раввин ана дүниеге барып, жұмаққа барыпты. Жұмаққа барса, бір күні сол жаққа жанындағы көршісі, ет сататын бір сатушы, ол да сол жерге келіпті. Мен өзімнің жаңа Құдайға берілгендігімнен келдім. Сен неменеге келдің? Сен не үшін келдің? Қандай сенің жетістіктерің үшін келдің? Ана ойланып қалады, білмеймін осы. Бірақ та бір нәрсе бар дейді. Қарт әке-шешелерім бар еді. Екеуі де онша жүре алмайды. Тамағын іше алмайды. Күнде барып солардың тамағын ішкізіп, кірін жуып, үйін тазалап кетуші едім. Сол үшін жұмаққа келген шығармын дейді. Осының қандай керемет тәрбиелік мәнісі бар. Біз үлкендерді сыйлап өскен қазақпыз. Қарияларды қазынамыз деп үйреген. Ананы сүйген, ананы құрметтеген адамбыз. Ананың ақ сүтінен артық еш нәрсе жоқ. Сондықтан кейбір жастар осы күні, мен бармайтын жерім жоқ қой, бәрін аралап жүремін. Қарттар үйінде қазақтың қариялары болмаушы еді бұрын, менің жастау кезімде. Басқалардікі болушы еді. Қазір барсам, қазақтың да қариялары сол жерде. Амалсыздан жанына отырамын да, әңгімелесемін де сұраймын. Балаларыңыз бар ма деген кезде айтады, қайтесің қарағым, сұрап қойын. Айтпай ақ қой. Бәрі түсінікті, кете бересің. Сол кезде ішің ашиды әрине. Анаға, әкеге жасаған жақсылық та, жаманшылық та өз балаларыңның алдынан шығады. Әр уақытта ойланыңдар. Оларға бірдемені бөліп берудің керегі жоқ. Жалақылардың жартысын апарып берудің қажеті жоқ. 5 минут жанында отырып, мойнынан құшақтап, папа, мама десең, ата десең, соның өзі керек. Оларға басқасының бәрі керек жоқ. Бір айтарым осы еді сендерге. Жақында оқыдым, Гарвардтың бір университеті сұрау өткізіпті барлығын. Бақыт деген не, бақыт деген? Бақыт деген нәрсенің барлығын түптеп келгенде бірнеше мың адамдарды сұрап, 4 нәрседен тұрады екен. Ең бірінші бақыт ол балаң, бауырыңа басатын. Себебі әйелдің шашы жібектей болатыны күніне бір рет бала сипап өтсе, сол әйелдікі болады. Екінші, бойың сұңғақ әдемі болудың себебі тамағыңның жартысын ашқа берсең дейді екен. Сонда балаңды жақсы көру, үйіңдегі жұбайыңменен түсінісіп өмір сүру, жолдастарыңмен қатынасып көңіліңді көтеру деген сияқты бір онша бүйтіп айтатын философия емес, жай нәрселер адамның бақытына. Өздері білесіңдер ғой оны. Бақытын келтіреді. Сондықтан бақыттарың басыңнан айырылмасын. Аумин. Түнгі студия. Қошеметтеріңіз Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев.